қалтаңызда бір тиын болмаса да Меккеге баруға ниетіңіз болса, иншаллах барасыз. Ол үшін мына дұғаны көп бірақ қайталау керек. Мен бүгін ғана біреуден естідім. Қалтамда бір тиын жоқ, бірақ Меккені армандаймын. Барым келеді, Қағбаға барым келеді. Сөйтем да осы дұғаны айтамын деп естідім. Тәлбия дұғасы дейді. Меккеге апаратын дұға. Лаббайк Аллахумма лаббайк. Лаббайка ла шарика лака лаббайк. Иннал хамда ва ниъмата лака вал мульк ла шарика лак. Мағынасы: Аллахым, мен сенің әміріңді орындауға келдім. Сенің әміріңе бойсындым. Сенің әміріңе бойсындым. Сенің серігің жоқ. Сенің әміріңді орындау менің борышым. Күмәнсіз барлық мадақ саған тән, және жалпы иелік пен нығмет сеніңкі. Сенің еш серігің жоқ деген мағынаны білдіреді. Қағбаға қазір екінің бірі барып жатыр, иә, білеміз. Бірақ білесіздер ма, Меккеге, Қағбаға Алланың қалаған адамы ғана барады. Иншаллах, барлығымызды сол жаққа баруымызға Алла тағала нәсіп етсін. Сондай бір жүрегіме тиді, сол бір адамның әңгімесі. Қалтамда бір тиын жоқ, бірақ барғым келеді. Осы дұғаны көп айтам деді. Бір Аллаға сенем деді. Иншаллах, барлығымызға да сол нәсіп етсін. Осы дұғаны, бұл дұға азаннан кешке дейін тоқтамай жүрекпен, қазақша мағынасымен біріктіріп айтыңыздар. Ютубта видеоның астында жазылған, және де экранға тек транскрипциясын жазып кеттім. Дәретсіз азаннан кешке дейін айта беруге болады. Әрбір мұсылманның ниеті, арманы ол Қағбаға барып тәуап ету. Қағбада бүкіл қылынған дұғаның барлығы қабыл болады, білесіздер ма? Обязательно 100%, 1,000,000% қабыл болады. Сондықтан, иншаллах, баруымызға Алла тағала нәсіп етсін. Осы дұғаны тоқтатпай, азаннан кешке дейін көп рет жатсаңыз да, тұрсаңыз да көп айта беріңіз. Салауатты көп айтыңыз. Алланың 99 көркем есімін күніне 2 рет, 3 рет, 1 рет қайталаңыз 99 есімін. Иншаллах.